2023 жылдың 7 қазанында Палестина мен Израильдің арасындағы қақтығыстың келесі кезеңі басталады. Әдетте бұл жанжал 1948 жылы, яғни Израиль мемлекетінің пайда болуына байланысты деп атайды. Бірақ бұл айсбергтің шыңы ғана. Мәселені толық түсіну үшін бір ғасырға емес, бірнеше мың жылға кері оралу керек. Бұл видеода біз негізгі сұрақтарға жауап беріп көрмекпіз. Арабтар мен еврейлер кім? Неге әлі күнге дейін соғысып келеді? Қалайша Иерусалим қаласы мұсылмандар мен еврейлерге ортақ қасиетті жерге айналды? Сонымен біз бастаймыз. Менің есімім Тілеухан Шыңғысханұлы. 19-шы ғасырдың соңы әлі де империялардың заманы. Ұлыбритания, Австро-Венгрия, Ресей, тағы да басқа империялар жер шарын бөліп алған. Осы кезде осы империялардың ішінде ұлт азаттық қозғалыстар белең алып келеді. Әлем бойынша ерсіз, өз отанынсыз шашылып жүрген еврейлер де өз мемлекетін құрғысы келеді. Оған қоса 19-шы ғасырдың соңында антисемитизм, яғни еврейлерге қысым көрсету күшейе бастайды. Осыған орай, еврейлер ортасында біз ұлт ретінде кімбіз, қалай өмір сүруіміз керек деген сияқты сұрақтарды жиі қойып, жалпы қауіпсіз әрі жайлы өмірдің жолдарын іздей бастайды. Еуропа ұлттары империялардың боданы болғанымен, олар өз тарихи жерлерінде тұратын. Ал еврейлерде өз жері болмайтын. Сол себепті қоныстанудың түрлі жобалары қарастырыла бастайды. Оның ішінде Аргентина, Техас, Африкадағы Уганда, тіпті Мадагаскарды қарастырған. Алайда біз білетіндей, бұл жобалардың бірі де іске аспайды. Ал енді еврейлердің өз мемлекетін құруға деген ұмтылысын күшейтіп, тездеткен мына оқиға түрткі болады. 1894 жылы Францияда Альфред Дрейфус атты еврейді Германияның шпионы деген айыппен түрмеге отырғызады. Бұл іс антисемитизмді одан сайын күшейтеді. Дрейфустың ісі Вена қаласына тұратын яхуди журналисті Теодор Герцельге қатты әсер етеді. Ол әлем бойынша шашылып жүрген еврейлердің тағдыры жайлы, еврейлерге өз автономиясы, өз отаны керектігі жайлы мақалалар жазып, сионизмнің атасына айналады. Сионизмнің негізгі идеясы мен мақсаты яхудилерді кезінде қуылған жеріне, Сионға, яғни қазіргі Палестинаға қайта жинап, өз мемлекетін құру. Ескеретін өте маңызды мәселе. Сионизм мен иудаизм екі түрлі нәрсе, бір емес. Сонымен яхудилер ол жерде неге қуылғанына әлі де оралармыз. Ал қазір анықтайтын мәселе 19-шы ғасырда Палестина Осман империясының бір бөлігі болатын. Соған қарамастан 1897 жылы Швейцариялық Базель қаласында өткен алғашқы әлемдік сионистік конгресте еврейлердің жер ұйыққа, яғни Палестинаға оралудың бағдарламасы қабылданады. Мінекей, дәл осы кезден бастап сионизм халықаралық аренада саяси күшке айнала бастайды. Әрине, ол кезде Палестинада аз ғана еврейлер тұратын, бірақ мұсылман арабтардың саны әлдеқайда басым болатын. Енді Палестина жері шынымен де еврейлердің тарихи отаны ма деген сұраққа жауап беріп көрейік. Шамамен біздің дәуірімізге дейін 14-ші ғасырда әйгілі Мұса пайғамбар Бану Исраилді, яғни 12 ата еврей қауымын перғауымның бодандығынан құтқарып, Мысырдан Қызыл теңіз арқылы Синин түбегіне көшіреді. Мұсаның мақсаты өз қауымымен құттарған Бәйтулмақдис, яғни Палестина жерін басып алу. Бірақ ондаған жылдар бойы перғауымның құлы болған еврей қауымы ол кезде соғыс жүргізуге қауқарсыз болады. Сол себепті соғыс алатын жаңа еркін буынды тәрбиелеп шығару үшін 40 жыл бойы шөл даланы кезіп жүреді. 40 жыл сандалу кезеңі бітер кезде Мұса пайғамбар қайтыс болып, Иуша ибн Нун деген кісі еврей қауымын басқарады. Сол кісі әскер бастап, Иерусалимді басып алып, еврей мемлекетін құрады. Бірнеше ғасыр өткен соң бұл мемлекет екіге бөлінеді. Солтүстігі Израиль, оңтүстігі Иудея. Тағы да біраз уақыт өткеннен кейін бұл мемлекеттер әлсіреп, әуелі ассириялықтардан, сосын вавилондықтардан ойсыра жеңіліп, құлдыққа түсіп, өз жерлерінен айдалып кетеді. Және де осы кезде Иерусалимдегі Сүлеймен патша салып кеткен бірінші ғибадатхана қиратылады. Палестинаны жаулап алған келесі мемлекет Парс империясы еврейлерге Палестинаға оралуға рұқсат береді. Осы кезде иудаизмнің негізгі қасиетті жері Иерусалим ғибадатханасы екінші рет қайта тұрғызылады. Қазіргі таңда бұл ғибадатхана мұсылмандар мен яхудилердің арасындағы қақтығыстың орнына айналды. Себебі иудей ғибадатханасының үстінде мұсылмандардың үшінші қасиетті мешіті Әл-Ақса орналасқан. Бірақ бұл мешіт бірнеше ғасырдан кейін ғана пайда болады. Ал әзірше біздің дәуірімізге дейін 63 жылы Иерусалимді Рим империясы басып алады. Римдықтар мен еврейлердің арасы еш жараспайды. Нәтижесінде екінші ғибадатханасы да бір ғана қабырға есептемегенде толық қиратылады. Ал Адриан деген Рим императоры яхудилерді Палестина жерінен қуып шығып, Иерусалимді қиратып,
оның орнына Элия Капитолина деп аталатын жаңа Рим колониясын құрайды. Және бір қызығы, дәл осы кезде Фалестин, яғни Палестина деген атау бекітіледі. Римдықтардың еврейлерге деген өшпенділігі соншалық, еврейлердің атын мүлдем жойып тастау үшін бұл жерде біздің дәуірімізге дейін 11-12 ғасырларда мекендеген Фалестин деген қауым атымен атап кеткен. Ал біздің дәуіріміздің 330 жылы Рим императоры Константин христиан дінін мемлекеттік дін ретінде бекітеді. Соның кезінде Иерусалимде христиандардың қасиетті шіркеулері пайда болады. Палестина тарихының тағы да бір маңызды бөлігі 7-ші ғасырда араб түбегінде Мухаммед пайғамбармен бірге ислам діні келеді. Бұл кісіден кейін ислам мемлекеті халифат құрылады. Пайғамбардың сахабасы әрі екінші халиф Омар ибн аль-Хаттаб бүкіл Палестина жерімен 637 жылы Иерусалимді басып алады. Сол кезден мұсылман дәуірі басталып, исламның қасиетті мешіттері тұрғызыла бастайды. Ол заманда Иерусалимде және бүкіл халифатта тұратын мұсылмандар мен еврейлер бейбіт өмір сүреді. Себебі ислам дінінде яхудилер мен христиандар кітап иелері деп аталып, олардың белгілі құқықтары мен міндеттері бекітілген. Тіпті керек десеңіз, орта ғасырларда қазіргі Испания жеріндегі Кордова халифатында өмір сүрген еврейлер қаржы министрі, әскер басы, халифтің жеке дәрігері сынды маңызды қызметтерді атқарған. Палестинаның келесі тарихи кезеңі еуропалықтардың крест жорықтары. 90 жылға жуық Иерусалим христиандардың қолында болып, соңында Салахуддин Аюби бастаған мұсылман әскері Палестинаны қайтарып алады. Алайда енді Палестинаны арабтар емес, мысырлық мәмлүктер, сосын түркі османдар басқарады. 1517 жылы 1-ші Селим атты Осман султаны Палестинаны Осман империясының құрамына қосады. Дәл осы жерде бастаған жерімізге 19-шы ғасырдың соңына, яғни сионизмнің пайда болған кезіне ораламыз. Яхудилер жер иыққа орала бастайды. 1884 жылы жасалған халық санағына сәйкес, Палестинада 400 мыңнан астам мұсылмандар, 40 мыңнан астам христиандар және де 15 мыңға жуық еврейлер тұрған. Яғни сол заманда еврейлердің саны бұл жерде 3%-ден аспаған. Көшіп келгендерге тіршілік ету үшін әрине жер қажет. Ол үшін жергілікті араптардан жаппай жер сатып алу басталады. Бұндай ауқымды шараға еуропалық Ротшильд секілді бай еврейлер қаржы бөле бастайды. Несі бар, жерді сатып алдың, енді жер иесі сенсің. Өз тіршілігіңді жалғастыра бер деген сияқты ой туындауы мүмкін. Алайда яхудилер жерді сол мекенде тұратын қарапайым мұсылман араптардан емес, сол кездегі жердің ресми иелерінен сатып алған. Яғни жерді сатып, ақшасын қалтасына салған адам бір бөлік, ал сол жерде шамамен 13 ғасыр бойы өмір сүріп келе жатқан мұсылман арабтар бір бөлік. Енді мына жағдайды елестетіп көріңіз. Еврейлер келіп арабтарға былай дейді. Біз жерді сатып алдық, мінекей ресми құжатымыз бар. Бір айдан кейін мына жерден тайып тұрыңдар. Қайда барсаң да онда бар, ол менің жұмысым емес. Әйтеуір мына жерді босатып берсең болғаны. Әрине, бұндай жағдайда қақтығыстың болмауы мүмкін емес. Және де ол қақтығыс әлі күнге дейін жалғасып келеді. Сионистердің бір арсыздығы Палестинаға оралу бағдарламасында ол жерде ғасырлар бойы өмір сүріп келе жатқан жергілікті арабтармен санаспақ түгілі, олармен мәміле құрып бейбіт өмір сүру жоспары да қарастырылмаған. Яғни Палестинаға көшіп келеміз де жергілікті арабтарды ығыстырамыз, немесе басқа бір амалын табамыз деген сияқты шешімге келген. Бұл тарихи кезеңде түрлі маңызды оқиғалар болған. Бірінші дүниежүзілік соғыс әлем картасының құрақ көрпесін қайта теге бастайды. Осман империясы соғыс құрбаны болып адырап кетеді. Таяу шығыстың басым көпшілігімен қоса Палестинада Британ империясының билігіне өтеді. Ұлыбританияға бұл жерді басқаруға мандатты 1920 жылы құрылған ұлттар лигасы табыстайды. Енді мына қызық, тіпті күлкілі жағдайға қараңыз. Бұрынғы Осман империясының құрамында болған арабтар британдықтардың көмегімен Осман империясына қарсы көтеріліс бастап, дербес мемлекет құрғысы келеді. Кей кезде арабтардың бұл жоспары іске асып, өз мақсаттарына жетіп жатады. Мысалы, қазіргі Сауд Арабиясы дәл осылай пайда болған. Тіпті біз білетін қазіргі Палестинаның туы арабтардың діндес болған османдарға қарсы күресте пайда болған. Бұл мәселенің қызығы мынада. Арабтардан қалыспай, яхудилер де сол британдықтарға сүйене отырып, Палестина жерінде өз мемлекетін құруға ұмтылады. Нәтижесінде 1917 жылдың 2 қарашасында Ұлыбритания сыртқы істер министрі Артур Бальфордтың маңызды құжаты жарық көреді. Бұл құжат Бальфордтың декларациясы деп аталады.
Декларацияға сәйкес, Ұлыбритания үкіметі Палестина жерінде болашақта еврей мемлекетіне айналатын еврейлік ошақ құруға рұқсат береді. Әрине, мойындайтын нәрсе, декларацияда еврейлік ошақ тек қана жергілікті арабтардың азаматтық әрі діни құқықтары сақталған кезде ғана пайда болады делінген. Алайда болашақта мұсылмандар құқықтары талай тапталады. Оған біз әлі күнге дейін куәміз. Осылайша Израиль мемлекетінің іргетасы қаланады. Қос тараптан дербес мемлекетін құрғысы келген арабтар мен яхудилердің арасында қарулы қақтығыстар күшейе басталғанына байланысты, еврейлер Израиль қорғаныс армиясын сақалды құрады. Бұл осы еврейлердің үшінші көшінің, яғни бірінші дүниежүзілік соғысының аясында болады. 1920-30 жылдардың арасында болған арабтардың бірнеше қарулы көтерілістерінен кейін Ұлыбритания бұл жерде тиімді басқарылмайтынына көз жетеді. Ақыр соңында 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін 1947 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымында бүлдіргенді бүлдіріп, бірақ артынан игере алмаған Ұлыбритания үкіметі Палестинаны басқару мандатынан бас тартады. Енді Палестинаның болашақ тағдыры қызу талқыға түседі. Бірі Палестинада еврейлерге бөлек, арабтарға бөлек мемлекет құру керек десе, екіншілері арабтар мен еврейлерге ортақ мемлекет құру керек деген ұсыныс жасайды. Нәтижесінде 1947 жылы 11 қарашада Біріккен Ұлттар Ұйымының номері 181 резолюциясы қабылданады. Бұл құжатқа сәйкес Палестинаның жартысы арабтарға, жартысы еврейлерге бөлініп, Иерусалим халықаралық бақылаудағы нейтралды аймаққа айналу керек болған. Яхудилердің бұл ұсынысты бірден қабылдауының бірнеше себебі бар. Біріншіден, еврейлерде 2000 жыл бойы ешқандай мемлекет болған жоқ. Екіншіден, Еуропада кеше ғана Холокост біткеніне байланысты көптеген еврей босқындарды қабылдайтын ел керек болады. Үшіншіден, келесі осындай мүмкіндік қашан келетіні бұрғыдай біледі. Ал арабтар болса, 13 ғасыр бойы өз жерінде өмір сүріп келіп, өз отанын ешкіммен бөліскісі келмейді. Сол себепті қарсы болады. Көп ұзамай резолюция қабылданғаннан кейін Британия әскері Палестина жерінен кетіп қалады. Артынан күтілгендей 1948-49 жылдары арабтар мен Израильдің арасындағы ең алғашқы соғыс басталады. Еврейлер бұл соғысты тәуелсіздік үшін соғыс деп атайды. Және де олар бұл соғыста жеңіп шығады. Және жай ғана жеңіп қоймай, Біріккен Ұлттар Ұйымы ұсынған шекарадан асып, өз территориясын кеңейтіп алады. Сол кезден әлі күнге дейін арабтар мен яхудилердің арасындағы соғыс жалғасып келеді. Палестиналықтар автономия алғанымен өз мемлекетін құра алмай келеді. Ал Израиль болса, өз мемлекетін сақтап қалып, оны дамытып, халқының тұрмысын жақсартып, экономикалық өркендеудің үстіне келе жатыр. 1948-49 жылдар болған соғыстан кейін ұсақ түйек қақтығыстарды есептемегенде үлкен екі соғыс болады. Біріншісі 1967 жылы бар болғаны 6 күннің ішінде 264 мың израильдік сақал әскері 547 мың, яғни екесе көп Мысыр, Сирия, Ирак, Иордания әскерін күл толқан етіп, айқын жеңіске жетіп, тіпті Мысырдың Синай түбегін басып алады. Екіншісі, 1973 жылы жоғарыда айтылған араб мемлекеттері 6 күндік соғыстың есесін қайтару үшін Кеңес одағының қолдауымен тағы да соғыс бастайды. Алайда ақштың қолдауымен Израиль тағы да жеңіске жетеді. Мінекі сол соғыстардан кейін бүкіл әлемнің назарын өзіне аударған 2023 жылдың 7 қарашасындағы Палестинаның Израильге жасаған қарулы шабуылы арабтар мен яхудилердің арасындағы қақтығыстың жаңа кезеңіне айналды. Бұл соғыстардың арасында Израиль Ғаза аймағын есептемегенде Палестинаның бүкіл жерін басып алып, жергілікті тараптарды атақонысынан қуып жіберіп, орнына жаңа израильдік қалаларды сала бастайды. Қазіргі таңда Біріккен Ұлттар Ұйымының мәлімдемесіне сәйкес әлем бойынша 4 миллион 700 мың палестиналықтар босқынның күйін кешіп, елсіз жүр екен. Палестина мен Израильдің арасындағы қақтығыс немен аяқталатыны болашақтың еншісінде. Біз болсақ, мәселенің мән-жайын ашықтауға тырысып көрдік. Менің есімім Тілеухан Шыңғысханұлы. Бізбен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Арнамызға жазылып, жаңа видеоларды күтіңіздер.